Бәріңе сәлем, желі қолданушылары қазақ-қырғыз шекарасындағы кезекті талқылап жатыр. Желдегі жазбаларға кіріспей тұрып, YouTube-та пайда болған мына бір видеоны көріп алсақ. Досым Сәтбаев Қордай шекара бекетінде қолдан жасалған кезек Атамбаевтың сөздеріне жасаған Қазақстанның жауабы болып жүрмесін деп жасады. Ал Шыңғыс Айнабек деген қолданушы тіпті ескерттім ғой, Қазақстан билігі ешқандай сынды көтере алмайды деп қойыпты. Дидар Серікхан да бұдан тек қара халық зиян шегеді ғой, саяси ойын Орталық Азияға да келіп тынды ма деген пікірін айтып жатыр. Виталий Смит есімді қолданушы жабық шекара тек Қырғызстан азаматтарына емес, Қазақстан азаматтарына да проблема туғызады ғой дейді. Айдар Бек деген қолданушы көрші елдің сайлауына нағыз ықпал ету деп, шекараны жабуды айтуға болатын шығар. Атамбаевтың ойлағаны да осы болса керек деген ойын жазыпты. Зәмірбек Болысбек есімді мына бір қолданушы болса, Қазақ-Қырғыз шекарасы шекара қызметі жүйесіндегі ақаудың кесірінен жабылған деп басу айтып жатыр екен. Сонымен бүгінге осы азаттықтың парақшаларына жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.